Қазақстан халқына қоры ел бойынша жоғары білім беру бағдарламасын арнап 850 грант бөлді. Оның ішінде 40 грант Павлодар облысына бағытталған. Білім гранттары әлеуметтік осал топқа жататын отбасылардың балаларына беріледі. Осылайша Қазақстан халқына қоры жоғары білімнің барлық әлеуметтік топтағы балалар үшін қолжетімділігін қамтамасыз етуді мақсат етеді. В первую очередь это дети из малообеспеченных семей. Бірінші кезекте бұл гранттар аз қамтылған отбасылардың, ауылдық елді мекендердің, моноқалалардың балаларына беріледі. Жетім ата-анасының қамқорлығынсыз қалған және мүгедектер санатындағы балалар да қарастырылған. 2022 жылғы қаңтардағы қайғылы оқиғалар кезінде зардап шеккен балалар және төтенше жағдайларда қайтыс болған азаматтардың балаларына беріледі. Январских 22-го года. Бұл грантқа иелік ету үшін үміткерлер жоғары оқу орындарының қабылдау комиссияларына барулары керек. Талап етілетін құжаттар тізімі көп емес. Әуелі ОБТ сертификаты қажет, білімі туралы құжат, аттестат немесе диплом. Ең бастысы баланың қай санатқа жататындығын растайтын құжат керек. Образование, значит, аттестат или диплом. Білім грант иелері үшін жылына 1 миллион теңгеге дейін оқу ақысы төленеді. Одан бөлек студенттер үшін 40 мың теңге көлемінде ай сайынғы стипендия қарастырылған. Жанасыл Серікбол, Валентина Леонова, Алексей Мехедов, ЕРТС Ақпарат.